Дүбірге толы дүниенің тізгіні ананың ақ ниетімен өрілген. Алақаны аялы, жүрегі жылы, құшағы кең әйел қауымын құдіретті тағала өте шебер жаратқан. Жаны нәзік болғанмен зіл батпан қиындықты қайыспай көтеретіндей төзім беріпті. Иә, қыздың 40 жаны бар деген сөз тегін айтылмаса керек. Ана жайлы тебіреніске толы сөзді жалғастыра бергім келеді. Бірақ біз Түркістан облысындағы аналар кеңесінің жұмысы туралы айтпақпыз. Арнайы бағдарлама түсірілген болатын. Қысқаша нұсқасы назарларыңызға. Рухани Астанада тұрып жатқан ақжаулықтылар тағдырға ренжіп жүргендерге жол көрсетіп жүр. Дүйсенкүл Жамбол қызы бастаған әлемді әлдилеген жандар қайырымдылық жасап, шырағы әлсіреген науқас немесе әлеуметтік жағдай төмендерге көмек қолын созуда екен. Олардың барлығына бірдей тоқталмай, Жанар Төребекова есімді арудың тағдырына қысқа ғана тоқталайық. 1989 жылы дүниеге келген қыз осыдан 4 жыл бұрын абайсызда құлап, сол сәтте аяғына темір кірген. Содан бері қанға вирус шығып, нәзік жанды аруымыздың қолы мен аяғы жарақаптап кетіпті. 4 жылдан бері 4 қабырғада жастық шағы өтіп жатқан Жанарға аналар қауымы барып кеудесіне қысқанда Жанары жадырап сала берді. Тіпті ұшаң теңіз арманын айтты. Арман көп қой. Анамды бағу тек қана мен үшін. Арманымды? Арманым. Аяғым тайып кетіп құлап қалған. Сол кезде аяғым жырылып кішкене. Қанап сөйтті, сосын әкеп привязка жасап өзіміз нашетке көрсеттім де қойдым. Сосын кен кішкен өзінен өзі бір-екі үш күн екен ұндай шарик-шарик болып суланып шығып кетті бұлай. Сосын кен больницаға жатқызды. Больницадан кен уколдар салып, уколдан кен денемнің бәрі қып-қызыл болып. Сондай шатынап кетті де. Міне осындай сан түрлі тағдыр бар қаншама. Оларға бұл жалғаннан керегі денсаулық, күш қуат, ең бастысы мейірім. Сол мейірімді төгіп жүрген аналарымыз күнделікті өмірден жиған тәжірибелерімен бөлісіп, аналық жүрегімен тебіреніп ой қозғады. Біздің түпкі мақсатымыз, өзіміз білеміз, қазақ халқы, мұсылман халқы, әкені барлықта анадан бір саты, әйелден бір саты жоғары ұстаған. Ал кейінгі кездерде ондай дәріптеу азайып бара жатыр. Соны байқаймыз біз. Соны біз барып айтамыз. Сен келешек жарсың, келешек отан анасы боласың. Сол кезде сен ер азаматыңды қалай бағалауың керек, қалай ұстауың керек. Сен дастарханның басына балаларыңды шақырған кезде бірінші отағасы келмей тұрып дастарханға нанға, тамаққа қол салуға болмайтындығын, сол кісінің ол отбасында үлкен орны бар екендігін біз дәріптемесек кім дәріптейді?